Сәлеметсіңдер ма, қымбатты оқушылар. Біз қоректік орта туралы сабағымызды ары қарай жалғастырамыз. Қоректік орта не үшін пайдаланылады? Не үшін қоректік орта жасалынады? Әрине, бактерияларды өсіру үшін, өсіріндіні өсіру үшін қоректік орта жасалады. Өткен сабақта біз қоректік ортаны дайындаудағы талаптармен танысқан болатынбыз. Ал қазір ше? Ал қазір біз бастапқы компоненттер бойынша жіктеумен танысамыз. А жіктеу дегеніміз не? Әрине, ол классификация. Сонда бастапқы компоненттер бойынша қоректік ортаның классификациясымен танысамыз. Міне, біз 5 түрлі классификацияны қалай жіктедік, жіктелудің 5 түрін алдарыңа жазып қойдым. Әз қазір біз солардың әр қайсымен жеке-жеке танысамыз. Бірінші, қоректік орта екіге бөлінеді. Ол табиғи қоректік орта, жасанды қоректік орта. Табиғи деген сөзді білесіңдер, естественный. Табиғи ол дегеніміз не? Ол жануар, өсімдік текті өнімдерден дайындалатын қоректік орта. Ол не болуы мүмкін? Ол сүйек ұнтағы болуы мүмкін. Ол ет болуы мүмкін. Ол азықтық ашытқылар болуы мүмкін. Ол ұйыған қан болуы мүмкін. Осы жерлерде бактериялар өседі. Сондықтан ондай бактериялар өсетін қоректік ортаны табиғи қоректік орта деп атаймыз. Екінші, жасанды, искусственный, жасанды қоректік орта дегеніміз не? Бұлар химиялық, органикалық, биорганикалық қосылыстардан дайындалатын қоректік орталар. Яғни, түсініп отырсыңдар, биорганикалық, органикалық қосылыстардан дайындалады. Бұларды жасанды қоректік орта деп атайды. Олардың концентрациясын дәл өзгертпей алады, ек қайтара дистилденген суда ерітеді. Сөйтіп қоректік ортаны жасайды. Міне, бұл қандай параметр бойынша жіктеу? Ол қай жерде дайындалатынына байланысты қоректік орта түрлері. Жасанды және табиғи. Екінші, дайындау дәрежесі бойынша қалай жіктеледі. Дайындалу дәрежесі бойынша дайын қоректік орта және құрғақ қоспалар деп екіге бөлінеді. Дайын қоректік орта дегеніміз не? Олар петри табақшасында дайын тұрады. Немесе құтыларда дайын. Осыны біз дайындау дәрежесі бойынша дайын қоректік орта деп атаймыз. Тағы да айтам, петри чашкасы, немесе петри құтышасы, табақшасы, немесе құтылар. Екінші, құрғақ қоспалар. Бұл несі бойынша? Классификация, дайындау дәрежесі бойынша. Ал үшінші, консистенциясы бойынша. Консистенциясы бойынша олар үшке бөлінеді. Сұйық қоректік орта, жартылай сұйық қоректік орта және тығыз қоректік орта болып үшке бөлінеді. Енді жартылай немесе жартылай сұйық қоректік ортадан тығыз қоректік орта ерекшеленіп тұрады. Неге? Себебі тығыз қоректік ортада желе тәрізді агент болады. Желе тәрізді. Ол желе тәрізді қандай агент болуы мүмкін? Агар-агар. Агар-агарды білеміз, агар-агар кондитерлік фабрикаларда желе жасау үшін қолданылатын заты. Осы желе тығыз қоректік ортада агар-агар болуы мүмкін, немесе сирек жағдайда желатин болуы мүмкін. Сонымен тығыз ортада коагуляциялайтын жұмыртқа, немесе сарысу, нәруызы болуы мүмкін, оларды коагуляциялайтын, яғни қойулататын деген сөз. Қойулататын. Немесе картоп, немесе силика гелді заттарды осы тығыздату үшін қолданылып отырады. Бұл несі бойынша? Консистенциясы бойынша. Қоректік ортаның. Төртінші, құрамы бойынша қалай классификацияланады? Құрамы бойынша олар екіге бөлінеді. Қарапайым қоректік орта, олар ет пептонды сорпа,
мен қысқартып жаздым. ЕПС дегеніміз Е, ет, П, пептонды, С, сорпа. Ет пептонды сорпа. Немесе ет пептонды агар. Бағын айттым, агар-агар деген зат, ол коагуляциялайды, яғни қоюлатады дедім. Сондықтан қарапайым қоректік ортаның бір түрі ет пептонды агар деп аталады. Одан кейін қоректік желатин. Бұлар құрам бойынша қарапайым қоректік ортаны түзуге қатысады. Енді күрделі қоректік орта. Бұлар көп компонентті болады. Көп компонентті. Олар дегеніміз, олардың құрамында амин қышқылдар, дәрумендер, микроэлементтер кіріп отырады. Сондықтан көп компонентті орта деп атаймыз. Ал бесінші параметр. Бесінші параметр бойынша классификация қалай? Мақсаты бойынша. Мақсат дегеніміз не? Цель. Яғни мақсаты бойынша оларды жіктеу жүргізіледі. Бірінші негізгі деп аталады. Бірінші мақсаты бойынша жіктеудің біріншісі негізгі, основной. Бұл көптеген микроорганизмдерді өсіру үшін балар. Бұл жерде қолданылатын ет пептонды сорпа, ет пептонды агар, шоколадты агар, пептонды су осылар қолданылады. Бұл мақсаты бойынша негізгі болып табылады. Екінші арнайы, міне мынау екінші түрі мақсаты бойынша ол арнайы қарапайым орталарда өспейтін микроорганизмдерді бөліп алады. Сөйтеді де оны қоректік ортада өсіру қызметін атқарады. Бұларда белгілі бір антибиотиктерді, белгілі бір тұздарды қосқанда олардың pH-ы өзгеріп отырады. Сол кезде олар таңдамалы элективке айналады. Сондықтан бұны арнайы деп атаймыз. Сонда қарапайым ортада өспейтін микроорганизмдерді былайша бөліп алу деген сөз. Сұйық элективті орталарды жинақтаушы қоректік орта деп те атай береді. Үшінші, элективті. Электив деген сөз таңдамалы деген сөз. Бұл белгілі бір микроорганизмдердің түрлерін бөліп алады. Сөйтіп олардың өсуіне қолайлы жағдайды туғызады. Олармен бірге өсетін микроорганизмдердің өсуін тоқтатады, немесе олардың өсуін тұншықтырып тастайды. Сөйтеді тек қана элективті микроорганизмдерді, таңдамалы микроорганизмдерді өсіріп отырады. Одан кейінгі дифференциалды диагностикалық деп аталады. Ол мақсаты бойынша. Бұл дегеніміз микробтың бір түрін, бір ғана түрін басқа түрлерден ферменттік белсенділігі бойынша ажыратуға мүмкіндік береді. Сондықтан дифференциалды диагностикалық деп атайды. Одан кейінгі соңғысы транспорттық. Транспорттық дегеніміз не деген сөз? Ол тасымалдаушы деген сөз балалар. Алғашқы себіндіге, бағана қоректік ортаға алғашқы себіндіні себеміз ғой. Сонда алғашқы себіндіге және зерттелетін материалды тасымалдауға арналған. Бұл мақсаты бойынша классификация немесе жіктеу деп аталады. Міне балалар, біз бастапқы компоненттер бойынша қоректік орталарды классификациясын мен таныстық. Яғни оларды жіктедік. Қанша түрге жіктедік? 5 түрге жіктедік. Ол қоректік ортаның түрлері, дайындау дәрежесі бойынша, консистенциясы бойынша, құрамы бойынша, мақсаты бойынша. Осымен сабағымыз бітті. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.